Алматы облысында есірткі тасымалдаған азамат ұсталды. Жедел профилактикалық шара барысында патрульдік полиция батальонының қызметкерлері автокөліктерге тексеріс жүргізген, нәтижесінде Mercedes-Benz автокөлігінің жүргізушісінен күмәнді зат тәркіленді. Медициналық сараптама қорытындысы бойынша жүргізушінің есірткі қолданғаны анықталды. Көлік құралын мас күйде басқарғаны үшін 15 тәулікке қамауға алынып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылды. Автодороги Алматы-Өскемен сотрудникам батальона патрульной полиции Алматинской области. Тексерс барысында Алматы-Өскемен таш жолы бойында Mercedes-Benz E300 автокөлігін тоқтаттық. Күдікті Талдықорған қаласының тұрғыны болып шықты. Тәркілеу кезінде автокөлік салонынан 134 грамм марихуана табылды. Күдіктімен тергеу жұмыстары жалғасатын болады.